Сәлеметсіздер ма? Мырзағалиева Гүлзада Мешітбайқызы, қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының доценті. Балалар әдебиеті, фольклор балалар әдебиетінің алтын қоры. Жоспары. Фольклор туралы жалпы түсінік, фольклордың жанрлық түрлері. Ауыз әдебиетін фольклор деп те атаймыз. Фольклор ағылшын сөзі, ол халықтың творчествосы, халықтың ауызша тудырған көркем шығармасы. Халық даналығы деген ұғымды береді. Фольклор дүние жүзінде халықтарының бәрінде бар, ал халық ауыз әдебиетін зерттейтін ғылымды фольклористика деп атайды. Фольклор халық шығармашылығы, яғни аңыздар, қиссалар, ертектер, мақал-мәтелдер, жұмбақтар, жаңылтпаштар және тағы басқа өнер атаулары. Алғашқы қауымдық құрылыс кезінде пайда болған фольклор дамыған қоғамның этностарында да сақталған. Ол нақты тарихи фактілер мен тұлғаларды бейнелеуге ғана арналмай, өткен тарихтың басты-басты мән мазмұнын көркемдік бейнесі тұрғыдан білдіруге саяды. Фольклор рухани мәдениеттің маңызды құрамдас бөлігі. Халық бұқарасының, этностардың, көркемдік ой толғамының неғұрлым пәрменді нысаны. Олардың эстетикалық дарыны мен талғамының адамгершілік ереже қағидаларының шоғырлы көрінісі мен топтамасы болып табылады. Фольклордағы көркемдік жинақтама бейнелер арқылы халық қоғамдық өмірдің әр түрлі құбылыстарына көзқарас тұрғысынан білдірген жөн. Қазақ фольклорында бала бағу, бала сұрау, қыз ұзату, жаназалау, бақсылық нанымдары, діни әдет-ғұрыптарға байланысты туған салт өлеңдер өте көп. Салт жырларының кейбіреулерінде тотемдік, мифтік ойлау, бақсылық ұғымдары мен діни әдет-ғұрыптардың ізі бар. Елдің тұрмыс салты мен әдет-ғұрпы түрлі наным-сенімдеріне байланысты туған сюжетсіз ұсақ өлеңдерді салт жырлар деп атаймыз. Бұл жырларды олардың мазмұны мен тақырыбына қарай бірнеше түрге бөлуге болады. Ғұрып салт жырлары, күн көріс кәсіппен байланысты туған өлеңдер, діни әдет ғұрыптар, тудырған жырлар, ғұрып жырлары, халық тұрмыс тіршілігінің куәгері, олар халықтың көне наным сенімімен тығыз байланысты. Қалыптасқан фольклор танушылық ғылыми жүйе бойынша ғұрып фольклоры мынандай үш саладан тұрады. Отбасының ғұрып фольклоры, маусымдық ғұрып фольклоры, наным сенімдер ғұрпының фольклоры, отбасының ғұрып фольклорын іштей шілдехана, үйлену, жаназалау жырлары деп бірнеше түрге бөлуге болады. Маусымдық ғұрып фольклорына наурыз жырларын жатқызамыз. Байырғы ата-бабамыздың наным-сенімдерінен, тарихынан, тұрмыс-тіршілігінен, жақсы мен жаман туралы түсініктерінен асыл арманы биік мұратына жан-жақты мағлұмат береді. Әрі ұлттық рухани мәдениеттің ғасырлар тізбесіндегі тарихи өзгерісін этникалық сана мен қарайлас жүріп өткен жолында көз алдымызға елестете алады. Ауыз әдебиетін шығарушысы да, таратушысы да, тыңдаушысы да халық. Сондықтан ол шын мәнінде халықтың өз еншісі болып табылады. Ауыз әдебиетінің осы өзгешелігі оның әлеуметтік бітімінде айқын сипатталады. Фольклордың бүгінгі таңдаған ғылыми ұғымы кең. Соңғы жылдары ЮНЕСКО-ның ұйытқы болуымен әлемнің білікті ғалымдары фольклор туралы мынандай анықтамаға пікір қосты. Фольклор дегеніміз халықтың дәстүрлі мәдениеті, қоғамның идеалы тудырған сол қоғамның мәдени және әлеуметтік төлтума жағдайымен үндесе көрініс тапқан дәстүрді тұғыр еткен топтар мен жеке адамдардың коллективтік творчествосы. Фольклордың үлгілері мен бағалы нұсқалары ұрпақтан ұрпаққа ауызша еліктеп айту арқылы және басқа да тәсілдермен ауысып отырады. Фольклордың санатына тіл, әдебиет, музыка, би ойындар, әпсаналар, әдет ғұрыптар, салт жоралар, қолөнер, архитектура және басқа өнер түрлері жатады. Фольклор туындыларының өзіндік ерекшеліктері болады. Ең алдымен фольклор синкреттік өнер. Оның бойында халықтың тұрмыс салты, театр, сөз, би және ән күй өнері бір-бірімен дараланбай тұтас көрінеді.
халық педагогикасы ғасырлар бойында қалыптасып, қорлана байып келе жатқан ғылым. Терушісі жетісе, тереңдігінде, тебіреткіштігінде қапысы жоқ. Балаңа басқұр қалдырғанша, тозбас дәстүр қалдыр деген қазақ халқы осы жұрттардың санатында болашақ қамын қатты ойластырған, қапысыз жан жақты толғана қарастырған мақал сөздің мұнарасы. Біздің халық ауыз әдебиетінің асыл бір жанрына осындай баға берген екен. Мұнара биіктікке, асқарлыққа, парасат асқарына мегзейді. Мақал мәтелдің артықшылығы ойды сығымдап, нақышты әрі санаулы сөзбен, әрі өткір әсерлі суреттеуінде. Халық өзінің тәлімгерлік ойларын мақал мен мәтелдерге шебер сыйғыза білген. Фольклор болмыстың көрінісі. Фольклор атқаратын қызметіне қарай салттық және салттан тыс деп екі топқа бөлінеді. 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарында Ахмет Байтұрсынұлы бұл екі топты сарындама және сауықтама деп белгілеген болатын. Сарындамаға жұрттағы келе жатқан салт сарыны мен айтылатын сөздер деп анықтама берген ағартушы ғалым оны іштей үшке бөледі. Олар салт сөзі, ғұрып сөзі, қалып сөзі. Сауықтамаға барша сауық үшін айтылатын сөздер деп анықтама берген Ахмет Байтұрсынұлы оны екі салаға бөледі. Бірі ермектеме, екіншісі сауықтама. Қазақ фольклорында бала бағу, бала сұрау, қыз ұзату, жаназалау, бақсылық нанымдары, діни әдет құрыптарға байланысты туған салт өлеңдері өте көп. Салт жырларының кейбіреуінде тотемдік, мифтік ойлау, бақсылық ұғымдары мен діни әдет құрыптардың да ізі бар. Елдің тұрмыс салты мен әдет құрпы түрлі наным сенімдеріне байланысты туған сюжетсіз ұсақ өлеңдерді салт жырлар деп атаймыз. Бұл жырларды олардың мазмұны мен тақырыбына қарай бірнеше түрге бөлуге болады. Қазақ ауыз әдебиетінің бірнеше түрі бар. Соның ауыз әдебиетінің ішінде бастылары халық арасында түрлі тақырыпқа шығарылған өлеңдер, мақал-мәтелдер, ертегілер, аңыз-әңгімелер, батырлар жыры, тұрмыс салт жырлары, айтыс өлеңдері, тағы басқалар. Ауыз әдебиетінің бұл айтылған түрлері әрине бір мезгілде туып, бірден қалыптасқан жоқ. Әр қайсының шығу, өсіп, өркендеу тарихы, ұзақ уақытқа созылған даму жолдары бар. Балалар әдебиетінің кең құлаш жая дамыған саласы ертегі. Ертегі ықылым дәуірдегі наным сенімдермен тамырласады. Кейін бір жолата балалар әдебиетінің меншігіне қарай ауысқан түр. Балаларға арналған авторлы ертегілерді прозалық және поэзиялық деп бөлуге болады. Қазақ ақындары осы жанрда фольклордың жемісті тәжірибесін кеңінен пайдаланады. Ұзақ ізденіс нәтижесінде қазақ әдебиетінде әдеби ертегі қалыптасты. Бұл түр поэмалық жанр аясында. Қазіргі балалар әдебиетіндегі ертегілік жанр фольклормен тығыз ұштасып жалғасып жатыр. Әдеби ертегіде фольклорлық және көркем әдебиетке де тән белгілер көрініс береді. Ілкі сюжет ақын қолынан өткенде біршама өңделіп, құлпырып шығады. Идеялық салмақ алады. Ақындар фольклордан құр үйренуші, еліктеуші болып қалмай, не алса да оны өз елегінен өткізіп, қайта қорытып, тың сарындармен көркейтіп, стильдік даралық өрнек қосады. Көбінесе оны фольклорлық өзегі бұзылмайды, байырғы дәстүрлі белгі, айшықтар жоғалмай сақталады. Сол себептен әдеби ертегіні фольклор мен әдебиет ортасында өсіп шыққан аралық жанр деп қарау абзал.